Біз ақпарат ағыны шексіз заманда өмір сүріп жатырмыз. Бірақ осы шудың арасынан мен ең маңызды нәрсені ана тілімде ести алмай қаламын. Қызым 3 жарымда. Ол экранға қарап мәз болып күледі. Бірақ оның сүйікті кейіпкерлері ағылшынша немесе орысша сөйлейді. Бұл тілдер оны әлем азаматы болуға үйреткенмен, өз түп тамырын ұмыттырып бара жатқандай. Мен кәсіби актер емеспін. Қымбат студиямда жоқ. Барым тек телефон, микрофон және балалар ұйықтағаннан кейінгі тыныш түн. Мұны біреу жасайды деп күтіп отыра алмадым. Аударма жасап, дыбыстауды өзім қолға алдым. Бұл оңай емес. Кейде даусым дірілдейді, кейде сөз таппай қиналамын. Бірақ мен балалармен бірге үйренемін деп шештім. Кеше мен оған тұңғыш рет өз даусыммен қазақша дыбысталған мультфильмді қосып бердім. Ол маған бұрылып қарап жымиды. Қызым мені түсінді. Мен 100 хикаяларды қазақша сөйлеткім келеді. Өз балаларым үшін және ана тілін естігісі келетін мыңдаған басқа бүлдіршіндер үшін. Даусым жарқын шығу үшін маған сіздердің қолдауларыңыз қажет.